сәлеметсіздер ме құрметті көрермендер өтініш біліп жүремін жазыласыздар ма лайк басасыздар ма ме? мен қатты өтініп сұраймын сіздерден негізінде манипуляция деген сөз психологический сөз негізінде так енді көбіне мысалдармен айтқан жақсы ғой манипуляция деген сізді бір затқа итермелейді мысалы мысалы сізге біреу кредит алып берші дейді мысалы кредит но сіз сіз мен любой адам кредит алып берші дейді сіз оған отказ бересіз Эх, досым едің ғой досым едің ғой бірінші манипуляция кетті міне досым едің ғой жан досым едің ғой мен саған бәрін көмектестім ғой ы ә, мысалы ана досым алып беретін еді ол просто черный списокте дейді көрдіңіз сізді уже бірінші манипуляция бірнеше атака жасалып жатыр сізді манипулировать етіп жатыр сізді өз пікіріңізден манип... адам манипуляция жасаса қашыңыздар бірден сізді ұм өзіңіздің пікіріңізден алшақтап жатыр уже көрдіңіздер ғо иә мен келтірген жақсы ғой чем бағағыдай негізінде ана сайттан айтқым келді сіздерде официально бана википедиядан оқып ойбай ол ой, зачем да мысалы сол үшін лайк басып қоясыздар ма мысалы википедияда мәдениетті түрде айтқым келді манипуляция дегеніміз ол түсінбейсіздер ол мысалмен келтіру керек психологиялық тұрғыда яғни манипуляция дегеніміз сізді бір затқа итермелейді сіздің өз пікіріңізді санаспай яғни сізді вытеснить еткісі келеді мен қазақшалай айта алмай жатырмы сізді вообще былай тайдырып жібергісі келеді мына лестницадан келе жатырсыз ғой мына аяқпен жүр дейді сіз сол сияқты манипулировать етіп тайдырып жібергісі келеді өз пікіріңізден сізді соған итермелейді мысалы сіз төбелескіңіз келмейді сізді басқа адам немесе сол төбелесейін деп тұрған адам сізді манипулировать етуі мүмкін мысалы сіз анаған шығасың ба дейді жоқ шықпаймын дейсің ғой ша сен дейтін боксқа қатысатын едің ғой ана жаққа баратын едің ғой ей сен нормальный жігіт едің ғой деп сізді уже манипулировать етіп жатыр көрдіңіздер ғой бұндай адамдар уже дос емес манипуляция жасап жатыр сізге көрдіңіздер ол дос уже сізге дос деп айтуға қиын ол сізді манипулировать етіп жотыр ол сіздің төбелескеніңізді қалап отыр ол сіздің жарақат алғаныңызды қалап отыр ол соңы сағаныңізді... демек ол телефонға да түсіруі мүмкін ол, ол наоборот бұрып төбелеспеңдер керек емес анау мынау деп наоборот жақсы жағын шешу ол сізді төбелеске итермелесе значит ол сізді манипулировать етіп жатыр хотя сіз төбелескіңіз келмейді сіз қанша жерден боксқа қанша өзіңіз духыңызға сеніп сіз анаған мүмкін сіз жарақат бергіңіз келмейтін болар мүмкін өзіңізде де жарақаттағыңыз мүмкін вообще сіз жоқ боларсыз соны итермелеп жатыр кейде адамдар сізді жамандауы мүмкін міне қара не істеп тастадым менің сенің кесірінен мен осындай болдым деп сізді манипуляция етіп жатыр сізді өз өзіңізді самооценкаңызды түріп Ө, яғни сіздің Ө, жаман бір настроениеңізді түсіріп қана қоймай сізді өзіңізді мына өмірде бір жиркенішті етіп көрсеткісі келіп тұр ол уже манипуляция өз өзіңізді максималды кінәлі ретінде сезінсін деп тұр ол бұл айтып отқанда сөздердің бәрі айтпақшы мен емес ана бірінші екінші мысал өзім ойлап үшінші мысал мына мысал уже кәдімгі профессионалды ә, ресейдің психологтары айтып отыр мен осы уже мына, мына, мына мысалдан баста. көп жерде қиын негізінде манипуляцияны манипуляция ма не істеп қиын белгілеу сіз бір дейін дұрыс нәрсе айтып отырсаңыз сен вообще қуасың ба сен не айтып отырсың сен басың жасай ма десе сізді уже самат қайтадан самооценкаңызды түсіріп жатыр да сізді неге түсіріп тастғысы келеді сіздің пікіріңізді вообще төменге түсіріп тастағысы келеді де и ол уже аргумент келтіру керек ол неге айтты олай оған уже себебін білу керексіздер бұл бұл уже сен басың жасай ма сен мынау не айтып тұрсың деген сияқты әрине сіздікі дұрыс болса әсіресе қыздар айтады ыыы ә... бағағыдай еркектің бәрі бірдей дейді де ол уже сіздің тағы да сізді төмен түсіріп сізбен манипулировать етіп жатыр яғни сіз уже өз, өз, неге сіз анағын ақталу керексіздер не, неге мен ондай емеспін сіз мен онедемеспін бар еркек сияқты емес сіз уже ақталу керексіз ол уже тоже бана манипуляцияға жатады еркектің бәрі бірдей дейтіндер бар ғой андайлар кездеседі иә андай адамдар Ә, сен а, жақсы адам деп жүрсем сен оказывается не то адам екенсің ғой сен оказывается дұрыс адам дұрыс жігіт деп жүрсем ну сонда кете береді сенің ойыңда сен, сен нормальный жігіт деп жүрсем, сен бәрі сияқты екенсің ғой или қыздар айтады сен нормальный жігіт деп жүрсем, сен бәрі сияқты басқа еркектерсің бағанағына ұқсас чуть мына жерде уже кете береді адам бір біріне айтады сен как обычный адам екенсің ғой сен бір нормальный жігіт деп жүрсем не то деп, сізді уже самооценкаңызды қатты түсіргізіп тастап сізді уже манипулировать етіп жатыр иә сізді былай айтқанда мына өмірде никчемный қылып жатыр манипулировать етіп адам қатты кінәлі болып сізден кешірім сұрап е э, енді кешірім сұрады ғой саған не керек дейді ғой ол уже қайтадан манипуляция жасап жатыр сізге не үшін кешірім сұрады біліп алыңыз содан кейін осыдан кейін қандай ұғым болады яғни қандай қорытынды шығады осыдан кейін мысалы сол сияқты бұл уже как то еще бір ихидно болады сенен кешірім сұрады ғой не керек басқа деген сияқты уже манипулировать етіп жатыр сізді а иә yeah, болды деген сияқты ол уже манипуляцияға жатады тағы да бір кең кездесетін манипуляция мен дейтін травма алдым детский травма алдым мен бүйтіп былай өстім менде анау болған жоқ менде мынау болған жоқ сізді манипулировать етіп жатыр барынша сізді бір жалысқан максимум давить етіп жатыр да сізді прям оны аяқ кету сіздер яғни бағана жақсы болып тұрдыңыз да нормальный көзқараспен қарадыңыз да сізді уже манипулировать етіп жатыр міне сізді барынша бір ашуға бергісі келеді о, ондай сен аурусың сен таза кішкене қуасың сен да деп сен кішкене басың жетіспейді деген сіздің барынша самооценкаңызды түсіру бірінші манипуляция кетті Сізді ашуыңызға тию яғни сіз өзіңізден доказывать етуің керексіз сіз никогда өйтіп доказывать етпеңіздер яғни сізді манипулировать етіп жатыр уже яғни қарсы шығатынға ол үшін себебін біліп алыңыздар иә қай ондай не үшін деген сияқты ақша жинағанда да сол бір жаққа ақша жинаайтын бір туған күн болсын басқа бірдеме болсын сіз ниетіңіз действительно болмайды беруге бармайсыз да ниетіңіз жоқ сізді уже манипулировать етіп жатыр не саған бір мың теңге ақша болып қалды ма бәрі жинап жатыр ғой сіздің пікіріңіз керек емес уже оған видите құнығып жатсың ба келмесең де бере бершіші не болды сонша жыланып сізді уже манипуляция жасап жатыр беруге сол ақшаны хотя сіз өзіңіз бар да ниетіңіз жоқ та сізде басқа причина болуы мүмкін реально сол мың теңге болып қалү сізді уже манипулировать етіп жатыр осының барлығын манипуляция дейді біліп жүремін жазылыңыз лайк басыңыз